Ал, саяхатшы жігіттер, аман жүріңдер. Шуақты шығыстағы төбеден табасыңдар. Естеріңнен шығармаңдар. Ұмытқанды еске алуға келдік деп айтыңдар. Егер көнбесе, онда Қасым хан жіберді дей салыңдар. Иә, тақсыр. Сізге мың алғыс. Сіз шынымен де кітаптан оқығандай данышпан хан екенсіз. Дәл өзі. А? Сіздің атыңыз тарихта қалады деймін, ұлы мәртебелім. Мынау саған, ханшайым. Рахмет саған, батырым. Бүркіт бейнесі — еркіндіктің белгісі. Әмір, хан бала, сендер қайда жүрсіңдер? Атты қайдан алдыңдар? Тасболат аға, бұл жылқыны бізге Қасым хан берді. Иә, ханның сыйлығы. Табылғандарың жақсы болды. Үйге кіріңдер. Тасболат аға, біз саяхатшымыз ғой. Біз саяхатымызды әрі қарай жалғастыруымыз керек. Иә, біз өз үйімізге ораламыз. Әй, сендерге үйреніп қалып едім. Жарайды. Егер Сарайшыққа келсеңдер, міндетті түрде Тасболат ағаларыңның үйіне келіңдер. Тасболат аға, Қасым хан сізді абыройлы құрылысшы деді. Қасым, егер Шуақ атаны таппасақ ше? Әмір, табамыз оны. Ол осы жерлерде. Әне! Қасым, қалай ойлайсың? Ол маған сыбызғы үшін қатты ұрса ма? Егер сыбызғыны қайтарсақ, ұрыспас. Онда бері бер. Әмір, Әмір дейм. Қасым, ата ұйықтап жатқан сияқты. А, менің ұмытшақ жүгірмектерім. Сарайшыққа саяхат қалай аяқталды? Ата, айып бізден. Біз музейде. Музей, ол көненің қазынасы. Ал сендер болса, ыдысты, құмыраны сындырдыңдар. Сендер өз тарихтарыңды сыйламайсыңдар ма? Әсіресе сен, Әмір батыр. Ата, иә, ұрысыңыз. Әжем айтады ғой, Әмірге ұрысу керек деп. Дұрыс, ұрысыңыз, бірақ Не бірақ? үйге қайтарыңызшы. Сендердің ата бабаларың осы Сарайшықта туған. Сендер онсыз да үйлеріңдесіңдер. Біз Атырауды айтып отырмыз. Қайтарамын. Бірақ естен шығармаңдар. Туған жерді, ата бабаларының қан төгіп, қорғап қалған мұрасын ұмытпаңдар. Ұмытпаймыз, ата. Шын сөзім, ата. Енді археологиялық олжаларды бүлдірмеймін. Егер де сендер өз тарихыңды, шыққан тектеріңді қорғамай, өз қолыңмен талқандайтын болсаңдар, онда басқалар не істемейді? Біздің тарихымыз өзімізге ғана керек екенін естен шығармаңдар. Иә, ата, дұрыс айтасыз. Иә, дұрыс. А? Біз ше? Шуақ ата, біз ше? Қасым, ол жоқ боп кетті. Ол бізді орта ғасыр әлемінде мәңгілікке қалдырды. Мүмкін емес, олай емес, жоқ. Әке, ата! Әке, ата! Мен енді жақсы бала болам. Әже. Әмір, оян, Әмір дейм. Қасым ханды көрдім десем, мені ауру санайтын шығар. Айтпа, бұл саяхатты біреуге түсіндіру қиын. Әмір, ананы қара. О, тарихта өз атыңды қалдыру деген осы болса керек. Иә, мынаны қара. Самға, еркін құс, биікке, қанатың талмасын. Тұрарбеков Әмір, Амантаев Қасым, сендер музейдегі саяхатты өткізіп алдыңдар. Назар ағай! Мұғалім! Әй, Әмір, Қасым, не болды? Біреу міреу ренжітті ме? Жоқ, ағай, біз Сарайшыққа саяхат жасадық. Қасым Қасым ханның қызын құтқарды.